Құрметті жастар, менің есімі Ғанижан Тегім Асанұлы. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің парасаттылық департаменті директорының орынбасарымын. Бүгін сендермен кезекті адалдық сағатын өткізгелі отырмын. Мұндай адалдық сағаттарының басты мақсаты сендерге жақсы біліммен қатар әділдік, парасаттылық және сенім құндылықтарының маңызын түсіндіру. Ұлы Әбу Насыр әл-Фараби бабамыз айтқандай, адамға ең бірінші білім емес тәрбие керек. Тәрбиесіз берген білім адамзаттың қас жауы. Жалпы, біздің агенттікпен өскелен жас ұрпақтың тәрбиесіне адалдық пен парасаттылық қасиеттерін дәріптеуге бағытталған бірқатар жүйелі жұмыстар атқарылды. Мәселен, еліміздің 3361 мектебінде адал ұрпақ клубтары құрылған, 808 университет пен колледжде саналы ұрпақ жобалық кеңселері ашылған, 4220 білім беру ошақтарында парасаттылық мектептері жұмыс істеуде. Одан бөлек, дәл осындай адалдық сағаттары сендер үшін осыған дейін 3 рет өтті. Бұл бастамалардың барлығы еліміздің ертеңгі тірегі сендердің бойларында адалдық пен әділдік, адамгершілік және отан сүйгіштік қасиеттерін дамытуға өз үлесін қосатыны сөзсіз. Ендеше, бүгінгі адалдық сағатына оралайық. Биыл ұлтымыздың ұлы перзенті, дана ойшыл Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы. Ол өзінің 176 өлеңі, 3 поэмасы мен 45 қара сөзін бізге өнегелі мұра ретінде қалдырды. Еңбектеріне зер салсақ, оның үнемі елдің алға жылжуына, өсіп өркендеуіне шын ниетімен тілеулес болғанын, адал еңбекті, жалпы адалдық қасиетін дәріптеген байқаймыз. Сондықтан бүгінгі адалдық сағатымызды өз еңбектері арқылы адалдықты мұра еткен ұлы Абай атамызға арнаймыз. Жалпы, ұлы ақынның әдеби мұрасын халық жадында мәңгі сақтап қалу бізге берілген ең үлкен аманаттың бірі. Оған елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының заманалар ауысып, дүние дидары өзгерсе де, халқымыздың Абайға көңілі айнымайды. Қайта уақыт өткен сайын, оның ұлылығының тыңғырларын ашып, жаңа сырларына қанығат түседі деген орамды ойы айқын дәлел. Ал мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Абай және 21-ші ғасырда Қазақстан атты мақаласында Абай қазақтың әр баласын ұлт жанды азамат етіп тәрбиелеуге шақырды. Оның мұрасы парасатты патриотизмнің мектебі, елдікті қадірлеудің негізі. Сондықтан азаматтарымыздың көзі ашық болсын десек, Абайды оқудан, ақын өлеңін жаттаудан жалықпаған жөн деп, елімізді жаңғырту жолында дана Абайдың еңбектерінің ерекше орнын көрсетті. Ұлы ойшыл жайлы агенттік төрағасы Әлік Жатқанбайұлы парасаттылық ұғымын 19-шы ғасырдың өзінде ақ ұлы Абай толық адамға тән негізгі қағидаттар арқылы ашып көрсетті. Олар жақсылық жасауға асығу, сөзімен ісіне адал болу, білімге құштарлық деп парасатты қоғамды қалыптастыруда Абайдың еңбектерінің маңызын атап өтті. Ал енді адалдық құндылығын айрықша аспекттеген ұлы ақынның өнегелі өлеңдерін бірге зерделеп көрейік. Өзінің сегіз аяқ деп аталатын өлеңінде ұлы Абай: «Еңбек қылсаң ерінбей, тойыды қарның тіленбей, егіннің ебін, сауданың тегін, үйреніп ойлап мал ізде, адал бол, бай тап, адам бол, мал тап, қуансаң қуан сол кезде» деп, адал еңбектің түбі адал ризық несібеге кенелетін оқырманға, яғни сендерге жеткізген. Ағартушы адалдық, қанағат, ұят, имандылық қасиеттерін бойына сіңірген жандарды құрметтеген, ал жалқау және пайда күнемшілікке салынған адамдарға жирене қараған. Оны ғылым таппай мақтанба деп аталатын өлеңдегі мына жолдар арқылы көруге болады. Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек мекер мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз деп жас ұрпаққа, сендерге адамға тән бес асыл қасиет пен оған жат бес жаман қасиетті атап берген. Ұлы кемеңгер өзінің «Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап» деген өлеңінде «Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап,
өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегі мен ақылың екі жақтап, деп бір шумақ өлені арқылы сенім деген серпіліс күштің ең алдымен өзінде болу тиіс екенін, және өз ақылың мен еңбегің ғана кез келген мақсатқа қол жеткізудің жалғыз ғана жол екенін көрсетті. Абай атамыз өмірінің соңғы жылдарында 45 қара сөзді қағаз бетіне түсірді. Олардың мазмұнына терең бойласақ, қара сөздерде де еңбек тақырыбы адалдықпен ұштасатынын байқаймыз. Өзінің 29-шы қара сөзінде ұлы ойшыл: «Адал еңбекпен мал іздемек, ол арлы адамның ісі», деп ар-ұяты бар адам ғана өз нанын адал еңбекпен табатынын меңзеді. Ал 37-ші қара сөзінде: «Адамшылықтың қарызы үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың», деп өз несібесін адал еңбекпен табу ол адамшылықтың белгісі екенін түсіндірді. Қадірменді жас достар, дана халқымыз ұлы ойшыл жайлы абай болу алдымен адам болу дейді. Сондықтан Абайдың әдеби еңбектерін сендерге кең көлемде дәріптеу саналы ұрпақты тәрбиелеудің жарқын үлгісі деп білеміз. Күнделікті өмірде үйде болсын, оқуда болсын, адал әрі әділ, ал өз өздеріңе сенімді болыңдар. Үй жұмысын және бақылау жұмысын өздерің жасаңдар. Өзгеден көшірмеңдер. Көшірсеңдер, біріншіден, сендер ұстазды емес, ең алдымен өздеріңді, жан дүниесімен сендерді жақсы көріп, тәрбиелеп жүрген ата-аналарыңды алдайсыңдар. Ал алдау адамгершілікке жат құбылыс. Екіншіден, еш ізденбей, ойланбай, жай ғана өзгеден көшіріп алған жұмыс үшін жақсы баға алу қаншалықты әділетті? Үшіншіден, өзгеден көшіру ол өз біліміне, өз күшіне, жалпы өзіне сенбеушілік емес пе? Байқадыңдар ма? Жай ғана көшіру әрекеті адалдық, әділдік, сенім деген асыл қасиеттерге кір келтіреді. Үнемі өзгеден көшіріп келген адамнан келешекте қандай маман шығады? Өзіне сенімсіз, жеткілікті білімі жоқ, құрылысшының салған үйінің сапасы, дәрігердің берген шипасы, инженердің төсеген жолдарының жарамдылығы қандай болмақ? Сондықтан да сендердің келешекте жақсы маман болуларың ең алдымен өздеріңе байланысты. Ал мемлекет тарапынан ол үшін барлық жағдай жасалған. Жақсы оқып, үздік нәтиже көрсетсеңдер, жоғары оқу орнындағы оқуларын тегін болады. Әрі қарай болашақ бағдарламасы арқылы шетелдің ең үздік университеттерінде де білімдеріңді шыңдауға барлық мүмкіндіктер қарастырылған. Сондықтан да достар, өз армандарыңа адал болыңдар. Ендеше ел жастары өзгеге емес, өзіне сенетін, өз несібесін адал еңбекпен табатын адамның ең ардақты саналатынын түсіндірген, адал еңбекті мұра еткен ұлы Абайдың даналық ойларын өз өмірлерінде басшылыққа алуға шақырамын. Осы адалдық қасиеттерінді жоғалтпай, алдағы емтихандардан оңай жол іздемеңдер. Тек өз білімдеріңе сеніп, ол сынақтардан абыроймен өтіңдер. Әрдайым есте ұстаңдар, сендерді адал еңбектерің ғана алға жетелейді. Осымен біздің бүгінгі адалдық сағат аяқталды. Бүгінгі айтылған ойлардан, Абай атамыздың еңбектерінен тиісті қорытынды жасаңдар. Қош, сау болыңдар. Thank you.